Екі балам үшін бәріне шыдадым. Оқырман хаты. Біз көп балалы отбасы едік. Әкем бізді еркелеткен емес. Анам да, әкем де тамақтың қамымен жүрді. Әкем көп ішетін. Анам ұдай ішпей ертең қыздардың бетіне басады деп көп айтушы еді. 4 қызы бар әкем жақсы дейді де, сол қалпы ше беретін еді. Біз ер жеттік. Мен де күйеуге шықтым. Қолымды сұрап келді. Бір ай көлемінде сөйлесіп жүрдік те, алып қашып келді. Ата нем болды, қайным қайын-сіңлім де бар еді. Күйеуіммен басында бәрі жақсы еді. Мен де көтеріп ұл бала босандым. Ол бала бірге толмай, тағы көтеріп қойдым. Артынан қыз босандым. Енеме де, атама да тегі жақпай қойдым. Осы жылдары енемнің қабағы ұдайы қатулы болды. Сол үйдің күнінде күн кештім. Күйеуім де мені жақтамады. Қайным менің ұлымды ұрып соғатын, бөлмеден шықпаңдар деп, мұрны қанап кететін кездерде болды. Мен тиіспе, мен ұр дейтін болдым. Енем де атам да араша түспейді. Балдарым қор болды. Енем арам тамақ болмай жұмыс істе деп қоймайтын. Мен қызым бірге толмай жұмысқа шығып кеттім. Бұл қорлықтарға әкемнің беті қара болмасын деп шыдап келдім. Бірақ шыдамның да шегі бар екен. Осылай жүргенде 7 жылдың да өткенін сезбедім. Үлкен оқу орнын оқымаған мен пекарныйға барып, қарапайым жұмысшы болып жұмыс жасадым. Қысы жазы осылай өте берді. Қыста жылы жазда от жанады. Бірде қатты сырқаттанып қалдым. Қатты сырқаттандым. Ата-енем дәрі-дәрмек әпермеді, қаратпады. Осылай 3 ай көлемінде жөтелдім. Оның себебі бөлмем көктеп кеткен. Соған аллергия болыппын. Қатты жүдеп кеткеннен өзімді танымай қалдым. Тамақ не су таппадым. Емізілуі қызымды қимай шыдадым. Кім қарайды бұған, сүт те әпермейтін. Күйеуім ауырғанда керек етпеді де. Бір қолымда бесік, бір қолымда әткеншек. 2 баламның ортасында отырдым. Өлетін болдым. Ене, ауруханаға апарып тастаңызшы дедім. Содан енем қатулы қабағымен, кешкі 5 болды. Сағат, сенің ізіңде 11-ге дейін жүрем ба деп бұлданып апарды. Жатқызып кетті атам екеуі жүріп. Содан қызымды 1-2 күн емізуге әкелді. Кейін әкелмеді де. Күйеуіме звондап жыладым. Мен адамның қорымын ба? Хабарласып алмайсыңдар ма менен? Хал жағдайымды сұрауға келмедіңдер ме? Ертесі келді. Түсінігі тайыз күйеуім укол салатын бөлмеден шығып келе жатқанмын. Артымнан бір жас бала шыққан, сонымен болғансың деп. Тәніммен қоса жанымды да ауыртып, жала жауып, 100 теңге лақтырып, ертең больницадан шықсаң проезің деп бетіме лақтырды да кетті. Үйге де 15 күннен кейін шықтым. Үйде енем отыр екен шашын тарап. Аман түгел сұраспады да. Келдің ба, балаң өлейін деп жатыр, бар қара деп айқайлады. Бөлмеге кірсем қызым азып тозып кеткен, іші өтіп жатыр екен. Мені көре сала, мама деп құшағыма жығылды. Мен өзімді кешіре алмадым. Қызымды құшақтап жылай бердім. Әкем үйге кел десе де 2 балам үшін кетпедім. Оларды кімге тастайым деп. Көп ұрыс болды. Бір ажырасып қайта қосылдық. Квартираға да шықтық. Жолдасым екеуміз 2 жақтан жұмыс жасап үй салдық. Осылайша тағдырдың берген сынағына сынбай өттік. Жолдасымда анасының сөзіне еріп, отбасын тастап ажыраспаймын дегеннен кейін мен де 2 балам үшін барлығына шыдадым. Сынақ артынан сынақтар өтіп, қазіргі таңда барлығы жақсы болды. Тыңдарман, үйлену оңай, үй болу қиын. Әркім өз жауапкершілігін мойнына алып, балалары үшін, отбасы үшін тағдырдың берген сынағына төтеп беріп, бақытты болуларыңызға тілектеспін.